зікірдің ең жоғары дәрежесі ғой, шындық келтіру. Осы біз оны шындық келтірусін, бұл да бір үлкен бір жаңағы ақыл менен басқарылатын нәрсе де. Ақыл көріпкелдіктен жоғары тұрмаса, көріпкелдік сені қақпанға байлайды. Қазір жағдай осындай. Ана көріпкелдер көп, аққулар көп, бірақ оның еркектен ақылы қысқа ғой. Сондықтан мына ақылды еркектер басқару керек. Біз қазір мен осы зікірден тәрбиелеймін. Тәрбиелеп отырғанда сол енді ана қай жерден қай сөздің дұрыс шықпай тұрған Құран үнмен сәйкес келмейтін, соны тазартып отырамыз да. Мынаны тазарт, мына сөзің тазарт деп. Осындай бүгінгі мына зікірде келген белгілер бар. Сонда мынандай түсті, бір аққымыздан тозақ есігі ашылады дейді да. Отқа жан қиналған аруақтар дейді, үні естіле бастайды дейді. Яғни аруақ шырылдаған үн естіле бастайды. Қиналып жатыр, тозақтың есігі ашылады да. Енді соны сенің қазір айтып отыр ғой, мен намаз оқыдым, бәрі жәннаттықпын, соларға ата аналарын көрсете бастайды. Міне сен намаз оқыдың, мәз болдың жүрсің, сен ата анаң қаяқта жатыр енді деп. Осы тоз үн шырылдап үн дейді. 60 аққусын қарларға сынақ түседі дейді. Қазір аққусын қар деген кезінше біз ата жолын, беделін, абыройын Құранды көтерудің орнына біз мына ағылдың беделін көтереміз деп қарайналып мен өздерінің беделін көтерумен айналып кетті. Ол ағылдың беделі Құранмен көтерілу керек. Құран көтерілсе ғана ағылдың беделі көтеріледі. Арыстан баба дейді, тосқауыл қояды дейді. Енді оған дейді арыстан баба тосқауыл қояды дейді, кәдімгі жәрдем береді дейді. Ана көбісіне арыстан баба қолдау береді ғой аққусын қарларға. Бірақ дейді оған Айшана мөрді жүректерінен алып қояды дейді. Мінекей бұл жерде арғы беттің өзінде де арада қайшылық. Арыстан баба мен Айшананың арасында да қайшылық болып жатыр. Арыстан баба қорға батыр, әке болып Айшана енді болмайды деп мөр Айшананы алып қояды дейді. Мінекей болды, мөр алынғаннан кейін болды, ол ешкім емес енді. Мына көріпкелдер Құлқожа Ахмет Яссауи бабамыз жалған хикмет түсіріп тастайды дейді, жарықты көрсетеді дейді, жалаңаш жүрген аққулардың бәрін сынақ түседі дейді. Бақ дейді Құдайдан келген дейді, сұрау да Құдайдан болады деген ескерусі. Мысалы осындай сөздер қарап алсаң, ана адамның өзінің күнделік тіршілік сөздеу мәнері болады да, ана неден түскен сөзде ол ерекшелік болады аруақтың сөзінде. Ол ана біздің сөзіміз дейміз, ол сөздің жүйесінде бір тереңнен кетеді. Сосын 200 молдалар бар қазір. Мына жұртқа кеше аруақтың қолы деген шерік серік деп, енді қазір өлім көбейді, өлім жерде молда семіреттен, сол семіріп жұрттың бәрін ақша жинап машина мініп жатыр да, жаңағы Құран қатым шығарып. Міне осыларға енді қыспақ түседі дейді, яғни өздерінің оттарының басында енді сол алған, сол жұрттан сөйтіп алған ақшаларына сөмдерін жауап беретін уақыт келді. Мінекей қазір мына масхабтың беделі немен тұр? Ешқандай жұмыс істемей Құран оқып рахат әр жерден тамақ ішіп сөйтіп күн көріп осындай болып кетті, жеңіл тұрмыз. Сосын жастар соған құмар болды да, Құран жаттап алсаң сенің беделі абыройың айтады, жұрт саған Құран хатым оқытады, сенің сыйлық береді, сен машина мінесің деген. Сен міне осыларға сынақ түседі енді. Ән айтқанның дауысы өшеді дейді. Мына әншілерге де сынақ түседі. Айшанадан дейді, қазір қасиетті пенделер ашылып жатыр. Бұл жерде қарама қайшылық басталды. Анау тұрған қасиетті пенде, ол қасиетті атабасын ашылды. Бірақ енді мен дейді анау ағылдан ашылғанмын, мен ана барып аралдан мөр салдырған, мен аққу сұңқарым деген осындай бір жалған қасиеттер пайда болды. Жалған қасиеттер. Енді қарап отырсаң, оны жалған дейін десең, ол жынмен қабырайып тұр, бүгінгі сәл келеді, сөйтіп жұртты алдап жатыр, жаңағыдай зираттатып. Осы екі ортада енді үлкен, енді аққу сұңқар деген қандай болу керек деген мәселе күн тәртібіне қойып тұр да. Енді аққу сұңқар маңдай болайық десең, кеше ауылдан алып мені міне қаншама жетелеп жатырмын, көбісі ашылмайды, маңдай көздері жабық, өйткені ішкі ойлары теріс. Ана кезінде көшеден жүріп аша салғандар ғой. Көшеден келді, дайындықсыз келді, соғысын қалыпта жұртқа бата берді, неліп та жұрттың садақасын жинап алып жүктеліп алғандар, сонан таза дүре алмайды көлеңкесінен. Жақсы меңгергісі келеді. Ал енді керісінше бала кезінен жақсы көрген, оғындай қалған, неге араласпаған, өзін таза ұстаған, енді қазір тақуа алып келген, сол қасиет көздері ашылып жатыр, мына білімді меңгеріп жатыр. Бірақ оларда ол енді аққусың қар емес сен дейді да, мұны ешкімге ана Құдайдың үнін жеткізе алмайды аруақым. Міне осылай Айшана сұрап жатыр дейді енді. Қасиет пендені дейді, мөр сұрайды дейді, ашу үшін дейді. Яғни мөр ашу деген енді қайттан басталады. Бұл осы арқымыз әлемге таныламыз. Енді нағыз аққу сұңқарларды дайындап топқа қосатын уақыт келді. Міне Құдай қаласа соған да жетеміз. Нанның қадірін білетін болады деп отыр халық.
Жаңбырдың дейді, егін шірген дейді, халық ана өзін қаншама егін ысырап болып шіріп атқанда, халық осыдан нанның қадірі мінекей, нанды біз үнемді, қазір көшеде жатыр ғой. Сондықтан дейді, мынау тасаттыққа дайындалыңдар деп отыр. Біз енді мүлде сол басқа елдерден біз қолымыз жайып нан сұрап кетпесін, мүмкін барлық елдерде сондай нанның қадірі не болатын жар. Сондықтан біз қазір мына өзіміз халқымызға жететін басқа сатпасақ та өзіміз жейтін нанды құтқару үшін қазір мына Тәңір қалау қорын, ата жол қорын шамалда болса мына бекітіп алуымыз керек мінекей. Кез келген уақытта біз ірі қараны шалатын осы тасаттықпенен осы жаңбыр тоқтатуымыз керек. Осыған осы бүгіннен бастап дайындалуымыз керек. Егінді екпей тұрып, оны қалай жинауды ойлау керек та. Міне. Осыған біз енді дайындық керек. Сонан кейін, дейді, тамынан да ақпаратты, ақпарат күшейеді дейді. Ақпарат күшейеді деген сөз, мына көп осындай жұрттың бәрі енді жаман емес қой, біз енді көбінесе мына жамандар туралы айта береміз, арамызда қазақта жақсы болып қой, тектілер өзін ұстап, сауап жасап, ол намаз оқымаған менде жұртқа... Намазсыздан билік ішінде жүрген адамдар көп. Алладың иманы, иман осы жоғалтпай сақтап жүргендер бар. Міне соларға енді ақпарат келе бастайды, қалын көрсетіп, күшейеді ақпарат. Яғни аяндардың жүйесі ашылады. Қалай жүруді, не істеу керекті соған келеді. Сосын дейді, мынау қазіргі қасиетті тілмаш көбейеді. Мен мына ата жолын жазбасын қазір мысалы өлеңдерді ешкім аудару мүмкін емес. Көрдім мен. Ата жол жазбасын талай аударып көрдім, қиын. Аударылмайды ғана. Өз сөзімен аударылған кезде оның рухани деңгейі жетпейді. Енді осындай жағдайда мына бір тілмаш, мына қасиеттер ашылады. Тілмаш көбейді деп отыр. Яғни ата жол жазбалары қазір аударылатын болса, жанымен бірге қазақтың болса, өзінің құндылықтары басқа елдерге аударылатын болса, қазір көп Абай Шәкәріміз дұрыс аударылатын болса, ғана шетелдер қазақ елін ағылатын болады. Қазақ тілінің бейіл абырой артады деп отыр міне осы мен. Шетелдегі қазақтар қазақ тілін меңгеруге тырысатын болады. Міне біз қазір латынмен де басқаны дейміз, біз осы әруақтық жеменен біз қазақ тілін әлемдік деңгейге көтере аламыз мінекей. Осыған біз келдік мінекей. Тіліміздің енді ол үшін тілмен тіл сәйкес келу керек. Біз тіліміз қатайып кеткен, тіліміз ұзарып кеткен. Осы көріңіз ба? Қазір біз тіліміз ұзын, діліміз қатты, қысқа. Сөйлегенде мықты енді. Сөйлегенде мықтамыз, оны не дейді? Салпауыз дейді. Қазір мынау Омар Жәлелұлы небір қозындар, шешендер айтып жатыр ғой. Қарасаң керемет сөйлейді абай. Осыларда аруақтар айтты салпауыздар дейді. Өйткені онда амалы жоқ. Ананы өзі айтып тұрғанмен оның амалы сәйкес келмейді. Онда абайдай әулелік жоқ. Шәкәрімдей тақуалық жоқ. Бірақ біз енді ой Шәкәрім өй деп айтты, Абай бүй деп айтты, сәрем соны салпауыздық дейді. Осындай салпауыздар көбейді. Енді салпауыздықтығымен де күрес басталады. Енді жаңадан ойпат жерлер ашылады дейді. Жаңадан ойпат жері мінекей Абылай хан атамыздың басы көтеріледі, ашылады. Шыңғыс хан бабамыздың басы, Керей хан, Жәнібек хан, Қабанбай батырға да осы хабар келіп тұр. Қабанбай батырдан хабар келді, басымды көтересіңдер деген. Оған сол бізге оған сенбейді халық көбісі, мынау нелер басқа жүргендер сенбесе сенбесін, бірақ халықтар сол жерге барып зираттап солардан қодалатын болады. Жаңа өткен өзі таза ғой. Сондықтан жаңадан асылатын ойпат жерлерді міндетті түрде ол жерде рухани күзетшілер тұру керек, дәретсіз кіргізбеу керек, біз сол бұлақтарды былғамау керек. Жалғы ана басқа әулие әмбиелердің енді үйреніп қалған оны қиын қазір оның басына барлық жерге мына рухани күзет. Жаңа асылатын ойпаттарды енді алдымен шарт қойып сөйтіп басына адамдарын бекітіп болғанда енді мына дәулеттілерден елдің ішінде жүрген сол азаматтардың көмек жәрдем керек. Қалайда біз сол жерлерден сауықтыр орындарын ашуымыз керек. Әлмерек атыр сияқты бұлақтар орындар көп көздер ашылады. Сол жерден біз сауықтыр орындарын ашатын болсақ, әлемнен кеп қаражат құйылады қазақ халқына. Өйткені сол жерде жатып намаз оқып, сол жерде қазақтың тілін үйреніп кеткеннің өзі үлкен ол шипа болады. Қазіргі жағдайда жүрек аурулар қазақ тілін оймен ділін сәйкес сөйлеген кезде кез келген жүрек аурулар жазыла бастайды. Қазақтың тілінде аңқы ғыда тұр. Сондықтан мына орыс тілін сөйлегендерде жете білмейді, орысша сөйлейтіндерде. Мына кім орысша араласып сөйлейді, онда жете жоқ. Яғни жете деген сен ана орыс тіліңді уже общем деп қосып қалсаң, жете бірден саған хабар береді. Ана айтпа деп. Анан бекер айттың деп. Сондықтан кімде жетесі бар жоқ, соны солай анықтаған көрді. Мейлі сен қандай қасиетті бол, сен елбасшы бол, сен ділмәр бол, бәрі сен ана орыс тілменен араластырып, ана өзің ойын сәйкес келмей, онда сенде жете жоқ. Міне осыған жағдайға енді біз келе жатырмыз.
Сонсын тағы мынандай жағдай бар, мен мына рухани сауықтыру орнын ашу керек деп айтып жүргеннің бір мәні бар. Өйткені қазір көп еркектер бізге келіп жатыр, әйелдермен арасында соғыс болып жатыр. Өйткені мына сақалы қойып алып жатса, енді кешеде айтып жатырмын, бір азамат қой енді келіп жүрген, атын айтпай ақ қояйық, мына мен дейді тамақты қазір өзім істеймін, мен әйелім қолынан тамақ ішемін, өзім істеймін, әйеліммен екеуміздің соғыс болып жатыр, әйелім маған үйден кет деп жатыр деп айтты да. Сен менің қолымнан тамақ ішпейсің ба? Онда несіне өмір тұрдың? Сен көт басқа жерге барып тұр деп айтады дейді да. Ана өйткені бала бар, міне оны жетілді ғой енді, мен өзім де күн көремін деп айтады дейді да. Осындай жағдайлар көп болады. Осындай жағдайда біз ана еркектің рухани алты жанын дәмін түзелу үшін бізге сол рухани сауықтыру орталықтар керек. Олар ордалар кең түрде болу керек. Сол жерде мына қолында білезігі бар тазарған аққулар 40 күн сол тамақ берсе, ана еркекке түнде келді, сонда ол еркек ана тамақтан әйелдің қолынан нәр алады. Өз әйелінен алмаған нәрді тамақ арқылы басқа әйелден нәр алады. Сонда жаны оянады, сана оянады, әрі қарай сосын күресуге, өзінің отбасын түзеуге жеңіл болады. Мысалы сенде мейлі тамақты сонда жерден ішіп кетіп отырсаң, сонда асхана ашық болса, сол жерден ғана тамақ ішіп отырсаң, жұмысыңды істей бер. Мінекей таза тамақпенен осындай біз асханаларды да ашуымыз керек. Сонда халық еркектер сол үнемі таза тамақ ішсе, сонда сана ашылады, бірте-бірте осы халық түзеле бастайды. Еркек рухани тұрда биік болмай, ешқашанда ол мына әйел адам рухани қуат беріп, ол енді тамырын тереңге жая алмайды. Менің де қазір отбасынан кету себебім, әйелім маған қарсы шықса, келінім қолынан тамақ ішіп, мен оларға енді тамақ ішпегеннен кейін адамда ниет болмайды оған деген, көңілім ниетім болмаса, мен батам қабылмайтын болса, олардың әрбір жаман келеңсіз істеріне мен ескертіп отыратын болсам, мен өз семьямды әбілес осылай қиратуға алып келді да. Сондықтан мен өзімнің отбасым ошағым ортасына түспесін деп мен кетіп қалдым, ошағымды аман сақтайын деп. Осындай жағдай ертең талай еркектердің басына түскен кезде менің жағдайым түсінеді.